Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: кімде кім мынау дұғаны таңда, кешке үш мәртеден қайталап жүрсе, әрдайым оған жер бетінде еш нәрсе зиянын бере алмайды дейді. Еш адам деген жоқ, еш нәрсе дегеннен кейін оған жындарың да, адамдарың да, құрт құмырсқаң бәрі кіріп кетеді. Бисмиллахиллади ла ядурру ма'a исмихи шайъун фил ард уа ла фис самаи уа хуас самиул алим. Аспанда да, жерде де ешкім зиян бере алмайтын Алланың атымен бастаймын. Ол бәрін естуші, бәрін білуші деген мағынада келеді. Жігіттер, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам еш нәрсе зиян бере алмайды деді ма, бұл нақты бар нәрсе. Ол кісі расын айтады.